Қартаң әйел жұмысыма іздеп келіп жылады. Жалғыз қызым бар еді, айнам, тірлігімнің шынары. Еркелеттім, өмірімді желкенеттім жолына. Тек сол гүлдеп толсын деп, тек сол кисін, сол ішсін деп, ештеңені аяғам жоқ, бәрін бердім қолына. Қызым сұлу, бой түзеді, ой түзеді жайдары, ой түзеді көз жаунап қызғалдақтай майдағы. Алды болды құрбысының бір көскен, үмітіме бақ пен қайғы қалай қатар мінгескен. Бекер жіберіппін еркіне, ерте түсіп қалдау сірә албырт сезім өртіне. Бақытты едім мен қандай, қашан қызым жолыққанша ғашықтықтың дертіне. Күзетшімін бұл күн есік торыған, туарайым тумай қалды оңынан. 3 жыл болды, бұйрабас бір әртістің, сорлы қызым жүгіріп жүр соңынан. Ал ол иттің бұл қорлыққа қарашы, бар әйелі баласы, үйленуге қайдан келсін шамасы. Қызым соны білмейді ме? Біледі, біле тұра селт етпейді жүрегі. Не бір жайсаң жігіттерді төредей, мазақ етіп кетпеді ме елемей. Бұл не деген көлден табар бақытты, шөлден іздеп жаңылысқан шөрегей. Деп сенсем де бақыт алда, жол алда, адасқандай кейіптемін боранда. Ал ол үшін бұйрабас сол әртістен артық жан жоқ ғаламда. Тек соны ойлап беріледі арманға, тек соны ойлап жылайды үйде қалғанда. Сосын қайта жымияды, менен асқан бақытты адам жоқ деп жалғанда. Дауа бар ма талғамға. Жақын тартып сырласымдай бұрынғы, кешір қалқам, саған аштым сырымды. Сен ерекше сыйлы жансың қызыма, сыйлайтыны жатқа оқиды жырыңды. Өзіңе аян қыз көңілі гүл нәзік, жеңе алмаспыз ер мінезбен ұрдажық. Өтінемін, сол бақытсыз сорлыға қол ұшын бер, ой саларлық жыр жазып. Соны айтты да шығып кетті ол қоштасып. Тұрып қалдым ойым мұңмен астасып. Көз алдымнан кетпей қойды мұңлана, көз алдымнан кетпей қойды жас ғашық. Өлке даңқын артқанымен арқаға, әлі күнге түспей келген картаға. Қыран ғана қалықтайтын көгінде, бұлттан биік заңғараз ба, сұрақ қойған таңдар аз ба, жазылмаған заңдар аз ба өмірде. Күдіс пейіл кедергіден қайтқанымен меселі, ғашық жүрек өз тағдырын өзі ғана шешеді, жыға алмайды оны жұрттың өсегі. Бұған дәлел құдіретті қорлан әні кешегі. Қасіретті сәт соққанда әбден меңдеп кеселі, қайран естай қимас досын шақырып, былай депті деседі. Ей Нұрлыбек өренім, 72 жасымда тұзағына іліндірді мен өлім. Тулағанмен амал нешік көнемін. Тіршілікте аз созба бен қол ұшын, өлген соңда қажет боптыр көмегің. Дәл өзіңдей қайдан ұқсын қайғымдел, ғашық көңіл мәңгі жасыл айдың көл. Ғашықтықпен өткен күндер ғана өмір, ал қалғаны жай күндер. Көлмен көлдей, таумен таудай теңдесе, белдесуге талап қылдым мен неше. 51 жыл ғашық болдым қорланға, 51 жыл
өмір сүрдім ендеше. Қорланды ойлап қиял қостым таңдарға, қорланды ойлап шықтым қанша заңғарға. Сірә мендей ғашықтықтан бақ тауып, сірә мендей мұңға батқан жан бар ма? Дүниенің өзге бақыт шаттығын менсінбеген, менің мұңым тәтті мұң, тәтті мене. 18-ге ой салып, 25-те таңдандырса қарттығым. Әттең тағдыр қоса алмадым, сорым ба? Заман жылан, жатып алдау жолымда. Бірақ менің бақытым да, барым да, қорлан берген алтын жүзік жарқырап, 51 жыл сәуле шашты қолымда. Өр толқынға қарсы жүзген әр кеме мен болыппын. Охо, қандай мәртебе! Бұл жүзікке 51 жыл әйелім қызғанышпен қарап келді өртене. Десе дағы ел дәстүрі ергесін, қарттарға ескерт қарсыласа көрмесін. Қорланымның көзі болған жүзікті өтінемін, өзіммен бір жерлесін. Серт пен сөзге ұмыт шақтау өлкеде, ғашық болып өлу қандай мәртебе. Тірлігіме шабыт берген бұл жүзік, жарық беріп жатсын маған көрдеде. Шаршатпаған арман шіркін арман ба? Әне, солай қайсар ақын көз жұмды. Бұл туралы айтқан кезде қорланға, егер олай етпесе, естай бола ма? Естай бола ма? Онсыз дағы жаны сұлу балаңа, сұлу өлім сыйлапсың ау жер ана. Деп жылапты кемпір байғұс еңкілдеп, ақ жаулығы ай нұрмен желкілдеп. Нағыз ғашық қарттығына көнер ме? Қорлан өзі кейінірек қылтамақтан өлерде, әжімді жүзі қуарып, түнеріп, күйеуін сыртқа шығарып жіберіп, ақбалап қозып делебесі де, бой жетіп қалған немересіне, Естайдың әнін салдырып, жанарын шоқтай жандырып, бақыттымын депті де, көз жұмыпты мәңгілік. Ғашық жүрек сүйген үшін бола алмайды жазалы. Адам асса ғашықтықтың жоқтығынан азады. Ғашық жыры тіршіліктің көкейкесті өлеңі, ешбір геометриямен өлшенбейтін көлемі. Бұл сезімнің ұшаң теңіз адамзатқа берері. Ғашық болу келсе кімнің қолынан, әлем соған сенеді. Құлай сүю ерлікпен тең себебі. Апатай-ау, онда неге итереміз ғашықтарды қақпанға? Көңілінің күні жоқтардан, табанының бірі жоқтардан. Жұрт онсыз да зардап шегіп жатқанда. Апатай-ау, қызым батты күнәға деп қамығып жылама, жанарыңды қасіретке бұлама. Мүмкін жолы сәтсіз шығар, бірақ сүю бақыты кез келгенге тартылмайтын сыбаға. Апатай-ау, сеніміңді жасытпа, қашықтықты жеңе білу мықтылық, нағыз бақыт жақында емес қашықта. Кел ендеше орнымыздан тік тұрып, тост айтайық. Қашық қиын жол таңдаған ғашыққа, аспаны ашық болсын деп, сәулесін алысқа шашып қалсын деп, өлім де бөле алмас ғашық болсын деп, адамдар оларды соттауға асықпасын деп.